Көрісу мейрамы жыл бойы жалғасын табады. Шаттық пен қуанышқа, ақ бата мен молшылыққа толы бұл мерекеде мәре-сәре болған жұрт осы қарқынмен жаңа жыл 2022 Наурыз мерекесін қарсылады. Осы орайда Шаңырақ халық шығармашылығы орталығы кел көрсейік науқанын өткізді. Апа, сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Амал мерекесі құтты болсын. Бірге болсын. Сіздерге де мерекелеріңіз құтты болсын. Жақсы, сау болыңыз. Ya bugün 14-ші Наурыз көрісу қауышу мерекесі. Бұл еліміздің батыс аймақтары мен ресеймен шекаралас аймақтарда тойылатын мереке. Биыл міне біздің өңірде де қолға алынып жатыр. Айта кетейік, мерекенің басты мақсаты бұл қыстан аман шыққан халықтың бір-бірімен қауыштыру, көрістіру, одан бөлек бір-біріне жақсылық тілеу, ренішкен адамдарды табыстыру. Көрісу күнінде халық қыстан аман-есен шыққанына қуанып бір-бірімен қол алысады. Амал мерекесінде әрбір отбасы алдын ала дайындалып дастарханын жаяды. Міндетті түрде бауырсақ пісіріп тәттісін үйіп қояды. Отбасының кішілері үлкендеріне қос қолын беріп көрісіп шығады. Бір-біріне бір жасыңмен дейді. Ол бір жасқа есеюіңмен осы жылға аман-есен жетуіңмен деген мағынаны білдіреді. Бауырың бүтін басың аман көктемге жеттің бе деп құшақ айқастырып төс қағыстыру. Бұл біздің үлкен бабадан қалған күні дәстүріміз. Әсіресе батыс өңірлерде бұл әлі күнге дейін тұрақты түрде жоғары деңгейде аталып өтеді. Енді біздің өңірде де жаңғырту керек деп ойлаймыз. Осы мақсат тұтып, бұны халық та сезінсін деген ниетпен көшеде осындай бір шағын акцияны өткізуді жоспарлап отырмыз. Бұл бір жақсы әсер қалдырады деген ойдамыз көпшілікке. Осылайша бүгінгі мән маңызы бар науқан қоғамдық көлік пен сауда үйлерінде де жалғасты. Самал Қалиқызы, Досымбек Тоқай, ертіс ақпарат.